18 шілдеде Түркияның Белек курорттық ауданында Қазақстан азаматы қайтыс болды. Бұл туралы бүгін еліміздің сыртқы істер министрлігі хабарлады. Медициналық қорытынды бойынша қазақстандық азаматтың өліміне кардиогендік шок себеп. Анталиядағы консулдық қызметкерлері марқұмның мүрдесін Қазақстанға жеткізу үшін барлық құжаттарды рәсімдеуде. Тасымал шығындарын Қазақстан азаматын сақтандыру агенттігі өз мойнына алған. Айта кетейік, марқұмның денесі бүгін Анталия-Алматы рейсімен Қазақстанға жеткізіледі.